Ай мінбей, атыңды мақтама, жау тұрмай, қатыныңды мақтама. Атың жебір болса, Құдайдың бергені, қатының жебір болса, Құдайдың ұрғаны. Әйел жерден шыққан жоқ, о да еркектің баласы. Ерлер көктен түскен жоқ, әйел оның анасы. Салақ қатынның үйінен сабақты ине табылмас. Жақсы әйел, теңі жоқ жолдас, түбі жоқ сырлас. Асығу баланың ісі, аттандыру ананың ісі. Атадан ұл қалса, өзі қалғаны, қыз қалса, ізі қалғаны. Алты ұл туған ананы ханым десе болады. Кезек сыйласқан ағайынды жаным десе болады. Бақ қонатын адамның ұлы епті, қызы көрікті. Қыз баланың тілегі тәңірден, қызыл дәннің барар жері диірмен. Ақылды туған қыз бала, батыр туған ұлмен тең. Әйелі жақсы жігіттің жағасы ағарар. Әйелі жаман жігіттің шашы ағарар. Қонағын сыйламаған үйін сыпырады, я болмаса баласын ұрады. Ана сүті бойды өсіреді, ана тілі ойды өсіреді. Әдепті келін ауылдың көркі. Әйелді теппе аяқпен, сағы сынар. Баланы ұрма таяқпен, бағы сынар. Әйелдің дауысы қатты шыққан үйдің босағасынан жақсылық күтпе. Үйдің ұлығы ер, ұйытқысы әйел. Өз жарыңды жаттай күт, жат көрсін де түңілсін. Бір-біріңді қадір тұт, жұрт үлгі алсын, үңілсін. Әйеліңмен дос бол, үйіңе береке кіреді. Білімдімен дос бол, сасқанда ақыл береді. Ер бала ата-анаға таяу, қыз бала үйге жаққан бояу.